Балалық шақ. Алыста қалған бір ауыл. Біз ол жаққа қайтып бара алмаймыз. Ол жаққа билет сатылмайды. Қолымыздан келетін тек қана сағына есімізге алып, анда-санда бір саяхат жасап тұру. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Асылардан телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін біздің қонағымыз керемет азамат. Актер, сценарист, сатирик Асқар Наймантаев. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қош келіпсіз. Рахмет. Қош көрдік. Балалық шаққа саяхат деген бір үлкен мерзім ғой. Бұл балалық деген өзі қалмайды. Өзінде қалмайды екен шынымен. Балалық шаққа саяхат деп бала кезі дескен ола болады. Осыдан бір 10 күн бұрын істеген қателігімде кейде балалық сияқты болып тұрады. Өзің ұяласың соған. Ой, не көрінді маған баланың қылығын істеппін ғой. Сондықтан да өзі қалмай жүретін дүние кейде балалық шаққа саяхат дегенде үлкен бір үзікті бірақ ойлап қойсың. Сәби кезіңде түседі, студент кезіңдегі жүргенің ол да балалық, ол да сағыныш. Өмір бойы қасында еріп жүретін бір сағыныш елестер. Иә, сағыныш елес. Онда сіздің туған жеріңізден бастайық. Қай жерде туып өстіңіз? Кіндік қан тамған жер? Енді өзіміз әркім өз туған жерін мақтайды. Мен оны айтсам өзі шырғып қашан басын айтып жүремін. Мен мына Алматы облысы Нарынқол ауданында Хан Тәңірдің етегінде біз енді таулықпыз деп кеуде соғамыз. Райымбек батырдың елінде, Мұқағалидың жерінде дүниеге келдік. Менің әке шешем сол Нарынқол халық театрына 63 жылы жұмысқа барған екен. Екеуінде жас талант ретінде театр жаңадан ашылған және театрға ерекше көңіл бөліп, Мұхтар Әуезов театры өзінің қарамағына алып, өздері шефтік келді деп. Содан Мұхтар Әуезов театрынан Қазақстанның, Қазақ СССР-нің мәдениет қайраткері деген ол кезде сондай атақ болды ғой. Алдаберген Нұрбеков деген үлкен ақсақал режиссер болып барған. Ол адамдар баяғы оқыған, тоқыған, Мәскеу көрген, Мәскеу оқып келген адамдар барған театрды да солай оқытқанда, театр үлкен кәсіби театр болды. Сол Нарынқолға әкешем барғаннан кейін мен сол жерде дүниеге келдім. 1965 жылы. Енді мен сол театрда туылған баламын. Шешем жаңағы өзім көп барлық интервьюда айтып жүрім, еңліктің рөлін ойнаған екен. Мені туылғаннан кейін сол ол кезде жаңа Мұхтар Әуезов театрынан адамдар барып қабылдайды деген спектакльді. Сол премьера сай кеп қалған спектакльді халыққа ойнап жатыр. Ең соңында еңілікті өлтіретін кезде ғана алып шығатын қуыршақты актерлар сасқалақтап жүріп таба алмай қап, ой дайын бала жөргекте жатқан, көтеріп мені алып шыға салды. Сонда мен сахнаға шығып кеткен. Ең бірінші сахнаға шыққаныңыз. Ең бірінші сахна. Сол үшін біз анау Сәбира Майханова апамыз, Асқар Тоқпанов екеуі сол спектакльді қабылдауға барған комиссия. Енді ол кісілердің де көзінде тірі бала көрінген ғой. Ойбай жаңа бір әртіс шығып кетті, шақырыңдар бері қай деп. Мен алғызып ап, екеуі маңдайымнан сүйіп, батасын бергім келеді. Сол күннен бастап Алматы мен сахнадам. Ол мен 40-ынан шықпаған екенмін сол кезде. Яғни өмір бойы? Өмір бойы. Содан кейін сол әке шешемнің қасында мен шымылдықтың артында ұйықтап, көлисаға орай салып, жатқыза салып, сахнаға шығып жүрген. Өзіміздің театрдың сол кезде Василий Ермолаев деген шопыры болған. Қазақша жатып бітіп сөйлейді. Мені баққан көбінесе сол екен. Енді әке шешең сахнада жүреді. Ана орыс шопыр әйтеуір сол жүрегімді дауыстыратын да сол басқасы да сол өскенше әйтеуір мені есім біліп ер жеткенше сол Васяның қасына қалмайын. Енді бір үйдің жалғыз баласы болдым. Көршілерімізді қазір Нарынқолға барсаң, Асқарды біз баққанбыз, Асқарды біз көтеріп өсіргенбіз. Енді ана театрды істегендер боса болмасын. Бәрі айтады. Асқарды біз өсіргенбіз, баққанбыз деп. Енді мен сол автобуста, гастрольде, кулисаның артында енді әкір көрген Оқжанар демекші, расында да соның бәрін көргеннен кейін барып әртіс болмағанда кім боласыз? Енді одан басқа білмейсің ғой, одан басқа дүниені білмейсің. Әкеміз қандай адам еді? Әкеміз өте оқымысты адам болды. Өте терең. Тұрмыста, өмірде? Өмірде сондай бір салмақты. Сосын көзі өткір. Мен өзім өкінім. Әкемнің бір қасы көзіміз қара болғанымен де
Менин әкемнең қасы, кірпігі өте қою. Ана кірпігін жауып, шала жауып отыратын көзі көрінбейді. Қалың кірпіктен. Қатты ашуланған кезде ана кірпігі ашылып кетсе, ана көзден елдің бәрі талып қаласа айтып, өте қорқынышты сұсты көз болады. Ал бірақ үйде көңілді, өзің жалғыз бала болғасын, мен бір әкеден бір аса бір қорлық көріп, әкеден бір әлгі таяқ жеп ондай болғаным жоқ. Ерке болдық, үйде менің әжем болды. Кіршен болады ғой әже болғаннан кейін. Сосын ол кісінің алдында ешкім ләмім деп айтпайды. Сосын әкемнің негізінен суретшілігі басым болды. Ол ана халық театрындағы бүкіл декорацияны өзі сызады. Үлкен зал, мен өзім талай қасында бар таңға ана театрдың залының бір фойесіне үлкен әлгі тряпканы жайып қояды да үйдің қабырғаларын салып сөйтіп сол кез келген мынандай дүниеге отырған жерде сурет сала береді. Хобби сурет болды. Өте шебер сурет жасады. Бала кезімнен жаңағы басқалар көрінбеген театр журналын, жаңағы бүкіл совет үкіметі Москвадан театр журналы, кино туралы дүниенің барлығын біздің үйде болады. Мен соның бәрін оқып өстім. Мен оқуға түсуге келген кезде көп адам білмейтін нәрсені біліп келдім мен сонда. Данышпан болдым. Дайын болып дейсің. Дайын болып. Енді отбасындағы тәрбие көбінесе дастархан басында болады. Сол кезде анамыз, әкеміз өсиеттер айтушы ма еді? Сол өсиеттер орындалды ма қазір? Қызық болғанда жаңағы дастархан басында десең, дастархан басында емес, мен әкеммен оңаша балыққа көп бардым. Мына өсиет, ақыл әңгіме, сол әкемнің бала кездегі қызықтары өзінің. Соның бәрі сол кезде болады. Үйден оңаша кетеміз. Нарынқолдың жанында Байынқол деген өзен. Сол қармақты алып аламыз да, соның басына барған кезде анау талдан бір шыбық кесіп алып, содан қармақ жасаймыз. Сол қармақты салып қойып отырған кезде, содан әкем өзінің бала кездегі бір әңгімесін айтып бастайды. Ол қызықтырады, оны тыңдап отырған кезде өзінің бір жіберіп алған қателіктерін айтып отырып, олай істеуге болмайды екен бала. Былай болу керек екен. Мен осындай болған, болмаса өзінің бір достарының әңгімесін айтып отырады да, ол сол кезде өстіп кетті, ол осындай болды, сен осындай болма. Ол сондай қателік болды. Мен деген көбінесе, қазір әкемді еске алсам, сол бірге балыққа барған шақтарым көп еске түседі. Сол Нарынқолдың тоғайында, Байынқолдың жағасында отырғанда, көп өсиетті, көп әкемден ақылды мен сонда естідім. Ал ана деген ол қашан болсын, төсегінің басына келіпті, таңертең ұйқыңнан тұрғызып жатқанда да, үйден шығарып салып жатқанда да осы бүйтіп пе, сөйтіп пе, мен өзі жалғыз бала болғаннан кейін бір алтын тордың ішінде өстім. Мен әртіс дегеннен кейін, енді үйдің барлығы өнер адам болғаннан кейін жұрттың да көзқарасы бөлек болады ғой. Жаңағы әжем маған бір жыртылған киім кигізген жоқ. Бір жалғыз балаға нелерім жетпей жатады. Сосын жаңағы тыйымдар көп болды. Бүйтіп анаған ұрын ба, соқтық ба, көшеде таза жүр, әртістің баласы деп айтады, сөз былай келеді, анандай деп айтады, әртіс баласын тәрбиелемепті, үйретпепті деп айтады, ана жерде былай іс, анаған амандас, ананың алдынан кесіп өтпе, біреуге қатты сөз айтпа, ана сол болмайды, ұят болады, қой қайтесің деген тордың ішінде сондай дүниеде бір тәп тәртіпті, бір мәдениетті осы туғаннан сол бүкіл неменен маған құйып қойғандай болып өскен адам. Үй таңдама көршіңізде деген қағидасы жоқ қазіргі кезде. Жоқ. Иә. Түйде біз қазіргі кезде бір үй сатып алайық десе, біз үйге қараймыз, маңайында адам тұра ма, кім тұратынын да байқамаймыз. Оны байқау керек екен. Сіздің кезіңізде көршілер қандай еді? Оң жақ, сол жақ көршілеріңіз? Қалай араласып тұрдыңыздар? Аттары кім? Біз әлі сағынамыз көршілермен. Әлі ол балаларында түгендеп, анда-санда осы көршілер кездесіп қалып, жаңа осында келердің алдында ғана машинеге отырып жатсам, бір жас жігіт жүгіріп келіп амандасып жатыр. Аға, сіз мені танымайсыз, мен сіздің көршіңіз Мақсаттың баласымын. Ойбай, әке шешеңірақ, мінекей, бізде де әлі сол қарым қатынас сағыныш қалып болған. Біз ол кезде көрші деп ойламайды екенбіз, ол бір туысқан адамдар қатар тұратын сияқты. Жанымызда жаңағы біздің колхозымызды басқарған қазен ағамыз, жамалған тәтелеріміздің балалары тұрды. Оның бір жағы жанында Ерлан деген көршіміз болды, мына жақта Сыпай деген мұғалім болды, төмен жақта Мұхамметжан ағаларымыз тұрады. Қазір олардың бәрі, оң жағымызда Ахмет ағамыз, Ұлтуар тәтеміз, осы әр көршінің айғайы, бәр көршінің балаларын шақырғаны,
Ана ултуварды да биздин төрөгөн арслан руслан да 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 гу бүгүр алды басына көтөрүп баланы түгөндүгү баары кулагымда. Түгөл. Казыр осы көз жума койсон көз алдыма баары келет. Ол бир керемет дүйнө энди. Көзлөр бөлөк дейсиз го кезде. Бир казыр алдыга барганда ол жок. Алды да жок казыр я. Азайып бара жатыр. Үй тур бирок бая көршүлөр жок айтыр бирок көз таныстар бар башкалар бар амандашасың да коясың. Ауылга деген сагынычты айтыр. Ауылды шаңы бұрқырап машинамен ары бері кезіп өтіп өх деп басасың сонымен. Балалық шағыңызға қайтып келетін болсақ, мектептегі Асқар қандай еді? Оо, мектептегі Асқар деген мен 6-шы сыныпқа шейін Нарынқолдың мектебінде оқыдым. Ол кезде 8 жылдық мектеп болатын, қазір енді ол Бердібек Соқпақбаев атындағы орта мектеп болды. Ал енді 6-шы сыныптан кейін театр Қайнар ауыл колхозына ауысты. Колхоздың балансында тұру керек екен. Совет үкіметінің заңы бойынша. Анау Нарынқол картоп совхоз болып ауысқаннан кейін колхозға Қайнар ауылына театрды көшірді да. Содан мен 6-шы сыныптан бастап Қайнарда болдым. Сол кішкене ес білгеннен кейін бе Қайнар қатты көп есімде қалды. Әлі де сол жерде класстастарды бәрін түгендеп тұрам. Мектепті мен алтын медальмен бітірдім. Сондықтан енді мектепті анау мынау қысқаша айтқанда оның қорытындысы солай болды. Нашар оқығам жоқ, жаңағы ғой әртістің баласы деп айтады. Сабағынан қалма, әртістің баласы тәрбиеленіп деп айтпасын, бүйтпесін, сөйтпесін, сондықтан кеміріп оқисың, сол намыс ар жағында тұрған. Ойбай осылай болмасын деп. Алтыншы сыныптан бастап Қайнарға барғанда бір жаңа бір талантым ашылып, олай салмасын, бәрін білетін бала болып барып, мен мектеп сахнасында режиссер болып спектакль қоя бастадым. Алтыншы сыныптан мектепті 10-шыны бітіріп кеткенге шейін алмадым. Мен 11 спектакль қойдым. Түх. Режиссерлық болса, биіктіктің бәрін көрдім. 10-шы сынып бітіргенше сіз бәрін бітіріп кеткеніңіз? Бәрін бітіріп кеттім сонымен. Сол менің мектепте сол көркемөнерпаздар сол жағында көбірек жүрдім. Енді балалық шаққа бәріміз қайтып барғымыз келеді. Бір сәтке болса да. Әрине. Иә. Әкеміз тірі. Шешеміз аман, ағайын тума туысқан, дін аман ортасында жүрген керемет бір сондай бір ешқандай қаперсіз өмір сүріп жатқан кезіміз. Егер де сіз балалық шаққа қайтып барсаңыз, нені өзгертер едіңіз, нені өзгертер едіңіз? Анат, мен жақында ғана осындай бір ойды жаңағы адам ойына келе қалады түнде бір. Осындай сұрақтар көп кездеседі ғой. Егер қайтадан өмірге келсең, не істер едің, не қылар едің деп. Еш нәрсе өзгертпесе, тіпті сол қателікті де. Тіпті сол қателіктің өзін әдемі қателік қып қайталаған жақсы. Дұрыс айтасыз. Қазіргі балаларымыз, балаларымыз қазір кесек. Не жетіспейді балаларымыз қазіргі? Қазіргі балаларға мен көп осыны ойладым. Шынында да біздер бұлардың балалығына қарағанда біздің балалығымыз бір кеңшілікте өткен сияқты. Еркіндікте өткен сияқты. Осы балалар мектепке барғаннан бастап бір мектеп бітіретін кездегі мақсат ойбай даладағы оқу ойсын бүйтесін со біз мектепке бергенден бастап бұларды бір заңды түрмеге жібергенде қыспақ түске дейін мектепте болады түстен кейін ағылшынды білмесең адам болмай қаласың ағылшынға сөйлейсің ойбай тағы бір неме болмаса болмай қаласың деп тағы бір үйірмеге сөйлейсің кеш батқанша бала бір кестенің ішінде жүреді. Кешкісін келіп тамағын ішкізіп алып, ана сабағыңды өспейді. Болды. Біз қазіргі бала бір қамауда жүрген бала сияқты көрініп тұр. Балалық шаққа уақыт бермейді ғой. Балалық шаққа уақыт жоқ. Тентектікке, еркелікке уақыт жоқ. Сөйтіп өсіп жүрді. Мен көбінесе соған өз балаларымға да сондай болып кеткен шақтары бар. 10-11 сыныптан бастап бала зомби болды. Тест таңертең түстен кейін, таңертең түстен кейін оның бір жастығы басқасының бәрін сол тесттің уақытысы ұрлап кетті. Сол кездерде мен таң қалатын, біз ойнап жүріп ақ тапсырып едік қой емтихан. Неге? Жаңағы әлгі жалғыз бала болдың дегеннен шығады Алматы. Иә. Менің ана дегеннің балаға деген көңілі бөлек қой мүлдем. Мынау үйде тұрған бір қауырсын, бір қуыршақтан қалған. Осы шешемнің қауырсын. Сол кісіні қалай қойды, сол күймен. Еш нәрсесін өзгерткен жоқ. Бұзған жоқ. Ой ата. Сол кісі осып жинаған, өткенде бір ашса, бұның ішінің бәрі қалмады. Менің туған күндерім. 17 июнь.
Kalender. Tarih. Kay yıl kalay bolgan. Her yıldıkın jinay bergen ba sonda? Her yılda 17-nji üyümdü jırtıp jinay bergen, mananın içine sala bergen. Kayra, anşe şey. Önemi özün kesinde 17-nji gün mana üyün ayının mausum ayının 2-nji jeksenbisi medikter günü. Ya, dargerler günü. Dargerler günü. Jeksenbi bolup qalsa. Mine mananın içinde dargerler gününe kelip qızıl gün bolup qalgan kündür köp ekan. Men ötkende oturup raz qarap utup qalgan ekan men. Ötür tur. Осың ішінде не бар мына суреттерді қарайыншы деп қарап қалсам мына жағында мен мені кішкентай кезімде тұрған. Ой Алла. Мынау кейінгі бір суреттер. Ал мына календарь мінекей. Мынау менің осы уақыт кейін енді мен студент болып кеткенде тоқталған шығар. Оған дейінгі бүкіл біраз жылғы туған күн жиналып тұрған. Бір архив. Сарғайып шешем осы күйі мен өсіп сақтап қойды. Bugün ana balık şakka seyahat dediğinde. Ay anamız ay. Kanda gelimi tadam. Ülkem bir seyahat olsun. Ben şimdi kiyle üyde turgan gez dedi. Bana senin haberine kiyletin de bulgan bulu gör olsun. Bir iki hafta burungan olsun da. Kolum alıp olsun şimdi ne var et de başıp kalsam. O şeşem kalay koydu soğuk yemedi. Hiç kaysımız değil mi biz? Dost olarak. O kısım ömürden ötkende de 20 yıldayım oldu. 20 yılda nasıl kettim? 20 жыл, 21 жыл ішін ешкім тиіспеген дүние. Балаша есіңізге түскен кезде жүрегіңіз тебірентетін бір оқиғалар болды ма? Бір сондай өміріңізді өзгеріс ендірген, немесе сіздің есебіңізге себеп болған? Балалықта емес, балалықтың бәрі еркелікпен, ойынмен сөйтіп жүріп өтіп кетті де бір аса бір селт еткізген шок тар болмай жүріп мені жаңағы ерке бала қып бетімнен қақпай өсірген мен тіпті Алматы сенсең өлім көрмеген екен. Қайтып туысқандардың бірі ешқандай деді. Мен оқуға түскен жылы жаңа 102 келіп әжем қайтты. Үш ақ күн ауырды. Мен Алматыда оқыдым. Сонда әжем бүкіл туған туысы жаңа бала шағасы жиналғанда мені шақырмаңдар деп хабар берді. Өсиет айтты. Ол бала өлім көрген жоқ. Шошып қалады. Мені алысқа бір жерге кетті деген күйінде қалсын, менің жатқанымды көрмесін, оның есінде қалмасын. Менің өсиетім осы. Кейін өзі демалысқа келгенде жайлап естіртерсіңдер. Мен шында да маған ешкім хабар берген жоқ. Әжемізді жерлеп қойып, 40 жақындап болғанда каникулға бардым. Бардым, әжем жоқ. Жаңағы бір Жаргентте, мынау Ұзынбұдақта бір қыздары болатын, соған кеткен екен ғой деп сөйтіп отырдым. Көрші қолан әкешім бәрі жиналып кеп естіртті. Біздің үйдегі өзім туып өскен үйде бар жоғы мен өмір бақи көріп келатқан 4 адам болмыз ғой. Әкем, шешем, әжем, мен ғана. Үйдегі суыққа бармаған сол кезде. Бірінші рет әжеңнің жоқтығы. Балаларды естіп алып, бүкіл үйді аралап шықтым. Не көзіңнен жас шықпайды. Ол мен сонда түсіндім. Өлім дегеннің не екенін мен әбден ер жеткенде түсіндім. Мен оған сондай дүниені көрсетпей өсірген. Содан кейін барып беріп, содан кейін барып мен есім кірді. Шынында да мен сол әжемнің өліп жатқан кезін көрсем, не болар еді? Осы оққа шыңдар. Соны көрсетпеді сол данышқан әжеміз. И мен сол әжемнің өлгенін көргем жоқ. Содан әжем әлі бір жерде жүрген сияқты болады да. Ол да біздің әжелеріміздің сол кездегі даналығы керек. Даналығы. Мінекей мені есейткен де сол. Оған дейін студент болып оқуға түсіп кеткенде сол еркелігімен жүрмін ғой. Табалдықтан аттап шыға салған жылым ғой сол енді. Мына біздің студиямызға келгеніңізге мың да бір рахмет. Рахмет. Таңға дейін әңгіме айтуға болады асек. Соны айтып отырмын ғой. Бірақ білесіз. Сондықтан да рас шығар төбеңіз биік болып. Әмин. Тасыңыз тауғадан болып. Әлі талай-талай қызық нәрселер жазып, талай жақсы киноларға түсуге Алла нәсіп етсін сізге. Рахмет. Ана Европада жүрген ұлыңыздың, осы жақта жүрген қызыңыздың қызықшылығын көріңіз. Бүгін бізде қонақта болған сатирик актер Асқар Наймантаев. Сіздерге де айтарымыз, балалық шақтарыңызды еске түсіре тұрыңыздар. Анда-санда WhatsApp-қа кірсеңіздер де, телефонмен шалсаңыздар да, ауылдағы класстас, дос-жарандармен хабарласыңыздар. Балалық шақты ұмытпай қағайын.
Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.